келді. Қошын алып қойып. Ал ханымдар мен мырзалар, осы демалысымыз үшін ерекше атап өтейікші. Иә, есте қалатындай демалыс жасайық. Соны айтам, өзіміздің 3 ай каникулымызды тиімді өткізіп, жігіттер. Осы қуанышымыз үшін алып қояйық. Қалай? Бүгін үйлеріне сұранып шықтыңдар ма? Иә, мене де 2-3 саатқа ғана жүреді. Сұранатын жастан өтіп кетті ғой, дұрыс па жігіттер? Соншама қанша жасқа келіп қалдыңыз көге? Соны айтам, мектеп бітірмей жатыр. Осыны әңгіме айтып жатсың. Мен қазір қалайды шағып қойдым. Соны бірден тойламай соны күтуге келдік. Не от, ол келсе де тойлай саламыз ғой. Қазақтың тойы бітпесін де қоясың ғой, Гәріч. Ераділ, Не қоятасыңдар, тура тәтті түс көріп жатқанда. Сен не көріп жатқан, біз қайдан білейік? Кішкене есі тоқылдатып көрсеңдер, кіруге рұқсат па деп. Ой, бір тура әкімнің кабинетіне кіргенде болдық қой. Жүр кеттік тұр. Қайда? Сайға. Короче, сыртта балалармен бір идея бар, аз жүрсек кеттік. Тура мен тәтті түс көріп жатқанда идея келеткенде сендерге. О, Юқсер ағайын, ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Не идея-то танатысымен? Жаз десе, не естеріңе түсет? Сен айтшы, Ера. Шыбын, маса. Мұнаның ұйқысы әлі қамбатты ғой. Бассейн, салқын су дегендер ше? Ой, бұл. Тура ертең бассейнға бардың кезде жаңбыр жауып кетсеш. Сенікі жай шама жаңбыр нес? Біздің Шымкентті білесің ғой. Сәуір десе қар жауа салады, маусым десе тас жауа салады. Отандастық, Шымкент одандастық деген бар. Оданда битейік. Ал достар, қай жерге кебедік? Кафеден шығып қайда барамыз? О, жігіттер, қалай келеміз жат кафеден шығып кетеміз да сонда? Бір оянып келдің ғой, әлі келген жоқ па? Оянғаныңыз, Ера не айтып отырсың? Ой, оның бұл жерге қатысы жоқ екен ғой. Мен ашықпаймын ба, Еға? Осыдан қалай келмей кетіп қалсақ, сендерге қатты ренжимін. Тадам, мен келдім. Жаным қызым. О, Құралай, дұрыс істедің, кел жайғас. Привет, жігіттер, қалайсыңдар? Сен келмейтіп жағдайымыз жаман еді. Сен келдің, жағдайымыз күшті болды. Ой, қойыңдаршы, жазғы демалыс қалай өтіп жатыр? Күшті қабым. Тек топырлаған қошқалардың арасын отқа соңба, шамал қызықсыз болды. Бәй. Ойнап жатырмыз, кел, не тапсырыс бересің? Даяшын шақыра салыңдар, өзім тапсырыс бере саламын. Даяшы. Не қалайсыздар? Маған бір үзім тәтті, яғни бір торт және бір сусын болса жақсы болар еді. Жарайды, қабылданды. Ей, Ачик, тоқтай тұрш. Ау, айта беріңіз. Ей, танымадың ба? Түсінбедім. Ей, мен ғой Ераділ. Мынау қыздар, Іңкәр, Құралай. Кешіріңіз, сіздерді бірінші рет көріп тұрмын. Ей, құмаши досым, ойнап атсың ғой, Мен тапсырысты ертерек апарайын. Сау болыңыз. Шынды оққан ба? Еға, тұрсай.
Еға. Не болды тағы? Сен осы қолың қалт етсе, ұйықтай береткен. Сен де қолың қалт десе, мен тұрғыза береткенсің. Танкының кілді қайда? Танкың бассайынға не қатысы бар? Сен тентек болып қалғансың ба? Танкі ол басқа, бассейн басқа. Не істейсің оны? Не сұрақтың астына алдың ғой. Жайын тез қойып жатқымыз болмай ма не? Болады әрине. Анау сарайда тұр, ала беріңдерші. Мен ұйықтаймын. Не қылды, не дейді? Мына баға қойын депті. Қалай сонда? Танкының кілін айтады сен, сарайда дейді. Мына бағаны точно емдету керек. Емдету емес, оқыту керек. Оқытқан сайын ұйықтай беретін шығар. Енедәге шақамыз ау. Шақыру керек қой. Асик, Я тыңдап тұрмын. рахмет тамақтарын дәмді екен. Біз шығайын деп жатырық. Қазір есепті жіберейін. Тоқтаңдар ай, оңбағандар. Міне ағай, істіп жата бебеді. Мынауың қосылақ болып ұйықтап отыр ғой ауыз ашылып. Лағара мен ұйқым өкпет тұғы. Бұл неге ұйыққа қыма болды екен, қалай ойлайсыз ағай? Мен білмеймін ғой, бұрын соңды бұндай бар ма еді бұның? Жоқ, осы каникул басталғалы өстіп ұйықтай береді. Бұл сентябрьге ұйықтайын деп тұрғым мына түрмен. Жалқау деймін өзі, Бұл мектепте үздік оқушы еді. Кім, мынау ма? Үздік оқушы? Мынау үздік оқушы емес, үздік ұйқышы сияқты ғой. Бұның ең бама, соны айтыңызшы ағай. Так, бұлай жасайық. Сендер бұны оятпаңдар кәз. Ол ұйықтай берсін. Бұл тұрады ғой ұйқысынан. Бұл тұрғаннан кейін жайлап сөйлесесіңдер, сұраңдар, сырласыңдар. Не болып отыр? Тағдырыңда не болып отыр сенің? Неге бұлай ұйықтай бересің сен? Бір қинап жүрген бір проблема бар ма сенде? Кредит алып пен жақында. Деп, сұраңдар. Сізді осыған бола шақырдық па сонда? Сонда не мен осы оятуға бола шақырдыңдар ма мені? Өздерің ояту алмайсыздар ма? Оятқыш болсыңдар. Сонда бір дәрі-пәрі жазып бермейсіз ба? Ой, дәрі-пәрі жазып бергенде, оның оянбаса қайтып бересің оны бәрібір. Анда-санда оянып тұрады ғой, өмір бақи ұйықтап кетпейді. Қой қайдаған айтпай сенде. Құдай сақтасын. Өмір бақи ұйықтап қызық па деймін. Жазсам жазып бере салам қазір. Қандай еді? Так, сендер оған бүйтесіңдер қазір. Бересіңдер. Күніне 3 мезгіл. Одан кейін ішпей жатса, қинап, қауызына құйып бересіңдер. Түсіндір ме? Сонда бұл дәрінің қаншақты пайдасы бар? Ой, пайдасы бар емес. Не аласың? Бер дегеннен кейін бере берсеңдерші, көп сұрақ қоя бермей. Оны қызық па деймін? Медицина туралы айтпайсыз ба сонда? Ой, сендер бір медицина деп, как будто бір медицинаны түсінеді адам құсап. Бұны сендер өздерің мысалға биологияны оқыдыңдар ма? Өттіңдер ме биология? Вот, өтпегенсіңдер әлі. Еще не деп сұрап отырсыңдар? Қандай еді мына аты? Жазып қойған жерлерім бар еді баған. Трипассона деген сондай бұл. Қалай? Ой, құдай, өзім әрең оқып ем, қайтадан оқу керек болды. Трипассоно деген сондай бір ұйқының ауруы сондай бір. Атау, қандай қиын еді? Оңай емес.
трипассона, иә, сондай трипассона. Вот сон жаңа не аласыңдар, жаңа жазып берген, вот соның осының емі, соны емдейді соны. Соны бересіңдер, беріп қадағалап дағып отыр, сосын оянған екен маған хабарласасыңдар. Түсінікті ма? Иә. Түсіндір ма? Иә. Давай, мен кеттім. Қатырады ұйқы. Мен құсап ұйықтайды екен бұл да бар ғой. Сау болыңыз. Жақсы, сау болыңыз. Мына ағай дипломын сатып алсаған ба? Айттым ғой сендегі дипломын сатып алсаған деп. Ой, бізді кішкентайда менсінбей тұр ғой. Көп сөйлемей осыдан алып берейік болды. Сіне де үлкен кісімен салғыласып. Онда біз Асек екеуміз дәріханаға барып келейік, дәріні алып келеміз. Иә, егер Еран оянып жатса сөзбен ұстай тұрыңдар. Аузына дәріні сап жіберейік. Ой, жүрше әзілдемей. Так, 56, 800. Так, 512 мың. Сәлеметсіз бе ағай? Саламатсыңдар ма? Келіңдер. Не керек? Мына дәрін бері алыс па? Қайсы? Так. Немене белем, но? Дым түсініксіз ғой? Дәрігердің, оны дәрігер ғана түсінмей ме? Ой, дәрігер болғанда мынау құры сызып саған ба бет? Дым түсінбедім, мен алшы мен. Ой, енді не істейміз сонда біз? Білмеймін, бір амалын табыңдар өздері, мен қақтан білем. Мына бір мужской халат тіктіріп қойыңдаршы. Тек женский киетін болды қой күнде. Ого, ағай. Сендер уже кеп қойдыңдар ма? Сіз бізде бұны ұшқан сияқты өтсіз ғой? Енді мына денені алып жүру оңай дейсің ба? Асықпай, неме күліп тұрсың не? Асықпай дем алып, көлеңгелеп, су ішіп, келдім так. Болды, не проблема отыр? Сіздің бағана берген дәріңізді алуға келгенбіз, бірақ мына ағай сіздің жазуыңызды түсінбей тұр. Жоқ, түсіндім, түсініп қойдым ой. Мен саған қашан қарат үйретім мен саған айтамын, біздің почеркті үйренетін уақытың болды ғой осы уақытта. Не деп жаздым ал? Түсінсең. Қазір айтам. Так, Горилла. Горилла ма? Горилла жоқ қой бізде, жаныма бізде горилла жоқ қой. Ағай, сонда біз горилланы аптекадан қалай аламыз? Кім сендерге аптекадан алды деді? Аптекадан алыңдар дедім мен сендерге? Мен сендерге барып сатып алыңдар дедім, е? Ал қақтың сатып алатынын өздерің білесіңдер. Горилланы жаңағы киім-кешектен аласыңдар ма? СТО-ға барып аласыңдар ма? Мен өз басым ұйқым келіп тұрса, горилла шылып, ұйқым ашылып кетеді. Сіз айтқан горилла деп бұларға? Мен кім айттым? Мен айттым. Бұл керінше адам баласына зиян ғой. Қандай дәрігерсіздер? Кеттік құралай. Кет. Өзің құралай. Өлі басеке. Ят болды ма? Балдардан ят болды ғой. Не ят болды? Горилла деген нес? Сен маған ақыл үйретпекшің ба? Жоқ, енді кофеде бірден айтасыңыз болады. Сен маған ақыл үйретпекшің ба? Жоқ, ақыл үйреткені өзімізден бір сауда жасайтын бір дәрі айтпайсыз ба? Бізді ұйқыны келтірмейтін емес, қайта ұйқыны келтіретін демидоролдан басқа не бар? Жоқ, енді өзімізден сатып алатын бір дәрі айтсаңыз болды. Сауда жүреді деген сияқты басеке. Ана кондиционер қосып тұр ма ана бөлмеде? Кеше қосып қойғам. Ұйықтаймын мен бар. Тоба. Кім? Салтанат? Кабинетке кіріп кеп. Охо, ағайын, ерекеміз ұйқысынан тұрды. Мазақ қылдыңдар ғой жүр. Мынау не горилла ма? Иә, бұны тек ерекеміздің құрметіне алып келдік. Мені қашаннан бері сыйлақ қылғансыңдар? Ой, қойшы, ішіп ал. Неге маған ғана алып келгенсіңдер? Біз жаңағыны ішіп алғанбыз есен. Иә. Біз далда боламыз ядыр. Бәнсе керек болса айтасың. Иә, бәріміз кеттік. Асик, тоқтай тұрш. Че там? Асик, сен неге мені түсімде танымайсың? Түсінбедім, не айтып отырсың? Сен мені түсімде танымайсың ғой? Неге үйт жүрсің? Сен ал жасайын депсің бауырым. Сен аш болсаң өзің ұқсамайсың, мен отынан ашма. Точно қуайын депті. Не дейді? Сен түсімде бөтен біреу сияқтысың, неға бүйтіп жүрсің дейді ғой.
Мә достармен қоқайын дедім. Айтпақшы, Азик горелас емес та? Ой, біз шақырған дәрігер соны түсініп тұр ғой. Не істейміз енді? Айттым ғой мен сендегі дипломын сатып ала салғанмы деп. Мүмкін ол бекеден беке айтпаған шығар. Оны білгенде кофе бере салатын едік қой. О, міне біздің дәрігер. Оны білгенде дәрігерден емес сенен көмек сұрайтын едік қой. Соны айтам. Ой, бұл да мұрнын жеріп кетеді ғой. Мақтан сайын қойшай. Заңғар, үңкер, Нарын, қайдасың? Ера, тұрса, Ера, тұрса. Ера. Рахмет сендерге достар. Жер кезінде ояттыңдар. Жаман түс көрдің ба? Бұл тозым қорықпа, біз сенің жаныңдамыз. Я, қандай түс көрдің, айтсайшы. Бірінші өз-өзіне кеп алтында сұрақ қой бермеңдерші. Мынаны іштеп, сендер кім айтты? Дәрігер айтты. Қандай дәрігер? Қайда ол? Көрдің ба мені? Оның жосын. Саламатсыз балай. Мына бала ояныпты ғой. Мынаны іштеп бұйырған сіз ба? Мен ғой. Не болып қалды? Рахмет сізге. Рахмет дейді. Мен бүгін жаман түс көрдім. Және ұйықтар алдында осыны ішіп жатқам. Мен ылғи тәтті түс көретінмін. Және осыны ішкеннен кейін ұйықтағым да келмей қалды, және ішкім де келмей қалды. Горилла ма? Болды. Менің де ойым, мақсатым осы еді ғой. Жүзеге асты ғой мені. Сені ұйқынан арылту. Одан кейін жаңағы мынаның горилланың зиян екенін, кері әсер беретінін саған түсіндіру болған. Көрдің ба? Сендер болсаңдар сенбедіңдер. Айттым ғой мен сендерге бұл кісі бекеден беке айтпады деп. Ал сендер болсаңдар мен тыңдамайсыңдар. Тыңдамайсыңдар ма? Тыңдамайсыңдар ма? Мынаның ішудің қажет жоқ та екен ғой. Бұны ішпеңдер. Бұл жалпы сендер мені бір білімсіз маман деп түсініп қалдыңдар ғой, Бұлар сөйтіп ойлап қоямыз ғой. Әйтпесе менің де ойым сол сендерді жаңағыдай жаман нәрселерді ішпесін деген бір ойлағаныңыз болды ғой енді. Көрдіңдер ме? Сендерді сосын кейін көп ұйықтай бермеңдер. Мақыма? Көп ұйықтай берген зиян. Я, дәрігер аға, сізге рахметсіз болмасаңыз, мына ерекеңді құтқара алмаста едік. Арзымайды. Аман болыңдар, ұйқыға салынбаңдар. Жаңағындай зияндарды ішпеңдер. Сергек жүрсіңдер, сергек. Біздің басы екен мүлдем ұйықтамайды. 24 сағат жұмыс істейді. Мен ұйқы деген нәрсені мен ұйқы көрмегенімізге қазғанша болды ғой. Осы кісіден үйрендер. Ояттың мені. Клиент кеп қалды. Тағы барып кішкене ұйықтап алайыншы. Азынан бері әлі ұйықтаған жоқпын ше. Тұрғыстап не қыл есімде. Мені кешіріңдер, достар. Тәтті өмір тек қана түсімде болады деп ойлап қаппын. Бізді қатты қорқыттың ғой. Тіліміз жұт қоя жаздадық қой. Сендер қандай жаман түс көрдің? Я, соны айтам, айтшы. Маған қарық қоғамыз? Сен ғой мен түсімде болатқан. Қалай сонда? Бидай. Ау? Қараш. Сен жаңа көрдің ба мен не істегенді? Көрдім басеке, ырза болдым. Еще сен маған ақыл үйретіп қоясың. Кешіріңіз. Зиян ғой анамда ғой. Зиян бас. Мен сол балдарға әдейі кері кеңес бердім ғой. Шекелеріне тиісін дедім. Шекеңізден айналдым. Миы көп қой басеке. Ақылды адамға жағаласа бересің өзің айналып. Кешіріңіз басеке, енді қайталанбайды. Кешіре алмаймын мен. Қойыңызшы. Кешіру үшін бір шартым бар. Мархабат, айтыңыз. Bir gayrılap keş. Muzday. Yek kurdu ben.